Үндістан астанасы Делиде ерекше кинозал ашылды. Джамна өзенің жағасында орналасқан ойын сауық орны жайқалық емес, үй-күйі жоқ кедей жандарға арналған. Бағасы қол жетінді, қызықты фильмдері бар кинозал, аптап ыстықта демалатын таптырмас орынға айналған. Бұл Дели қаласындағы көпірлердің бірі. Үстімен өтіп жатқан көліктер мен пойыз жолаушылары көпір астында да тіршілік қайнап жүргенін мүлде сезбейді. Бұл рикшалар, арба итерушілер мен ескі құсқы заттарды сатып күн көріп жүргендердің ауыр жұмысынан кейін бойын жазып демалатын орны. Мұнда арзан тағам мен ұсақ түйек сататын дүкендер тіпті кинотеатрда бар. Ішімдік есірткі немесе ойынханаға құмар адам көп, ал кино болса тіпті өзге нәрсе. Біз үшін осында келіп кино көруден жақсы демалыс жоқ. Әрине, бұл орында біз үйренген кинотеатр деп атау қиын. Бірнеше адам қосылып, теледидар мен VCD плеерді жалғалып, шығынын ақтау үшін азғантай ақшаға кино көрсетеді. Жұрт төрт фильмді көру үшін біздің ақшамен есептегенде 50 теңгедей төлейді. Бұл өмірлеріндегі қиындықтарын уақытша болса да ұмытып, көңіл сергітудің жолы. Осында кино көруге келгенде басымызға түскен бүкіл қиындықтарды ұмытамыз. Кино басталысымен сары уайымымыз басылып, көңіліміз жайлана кетеді. Осында келетіміздің басты себебі де сол. Бұл жер Делидегі аптап ыстықта кедейлердің салқындап демалуына арналған орын. Кинотеатр иелерінің бірі Ишфактан 25 теңгеге тағам да сатып алуға болады. Мұндай кәсіп жүргізуге рұқсаты болмағандықтан Ишфак сұхбат беруге әрең көнген. Дала ысып тұрғанда бұл жер демалуға салқын жайлы. Қасымызда ағып тұрған Джамна өзенінен самал жел соғады. Кондиционер істеп тұрғандай, мұнда ауыр жұмыстан кейін демалуға болады. Ал күн батқанда бұл жер көрермендердің қонатын орнына айналады. Күн сайын бұл жерге 100-ге жуық адам келеді. Үндістанда 67 миллион адам далада немесе лашықта тұрады. Осындай адамдардың 500 теңге төлеп кәдімгі кинотеатрға баруға мүмкіндіктері жоқ. Ал кино болса жергілікті халықтың басты ермегі. Көбісі үшін тіпті демалудың жалғыз түрі болып тұр. Үндістан әлем бойынша ең көп фильм шығаратын ел екені белгілі. Рауан Мыңбаев, Бекболат Тұрмаханов, 24 KZ.